Сәлеметсіздер ме? Бұл Силкой телеарнасында жаңа Talk and Cook бағдарламасы. Менің есімім Айнұр Иманғали және әріптесім Ламбриан Топузидис. Ламбриан, сәлем. Сәлем Айнұр, қалың қалай? Жақсы, бағдарламаны бастауға дайынсың ба? Yes, absolutely. Talk and Cook. Әрине дайынмын. Talk and Cook жаңа телешоу. Бұл бағдарламада Айнұр екеуміз әлем елдерінің түрлі ұлттық тағамдарымен таныстырамыз. Ас әзірлеу барысында шетелдік азаматтар мен дипломатиялық корпус өкілдері, профессорлар, медиа саласының танымал тұлғаларымен, тіпті бизнесмендермен және түрлі сала басшыларымен тілдесеміз. Бизнесмен дегенің қызық. Сен дұрыс айттың, бірақ қонағымызды ас үйге шақырып бағдарламамызды жалғастырмас бұрын, Ламбриан, мейманымыздың кім екенін тауып көрші. Мен ойланып көрейін, бірақ сен алдымен маған қандай да бір тұспал ұсынсаң. Иә, әрине, біздің қонағымыз әлемдік экономикалық қуатты мемлекеттен. Сондай-ақ сөзсіз бұл ел жаһандық сауда-саттық лидері. Бұл жақта шыққан музыка, фильм, мәдениет пен өнер технологиялары әлемнің басқа бөліктеріне тараған. Сен де сол елде оқып, білім алып келдің деп ойлаймын. Бұл Америка, солай ма? Иә, дұрыс таптың. Бүгінгі қонағымыз Астанада өзінің кофеханасын ашқан америкалық кәсіп иесі. Қалыңыз қалай? Сізді көргеніме қуаныштымын. Тим Мидор, Техас, ақш кәсіпкер. Қазақстанда 8 жылдан бері тұрады. Жақсы, біз қазір ас үйдеміз. Тим мырза, мына ингредиенттер мен дайындайтын тағамымыз туралы айтып кетсеңіз. Жақсы, тағамның атын нақты білмеймін, бірақ мен оны тәтті және қышқыл-қырыққабат деп атаймын. Оған аздап дәмдеуіш қосамын. Дайындалуы өте жеңіл. Әдетте қырыққабат, пияз, халапеньо, қоңыр қант және алма сірке суы, орегано, тұз қосылады. Jalapeno, brown sugar and apple cider vinegar. Yes. And a little oregano, salt. Бұл әжемнен қалған рецепт. Ал ол достарынан үйренді деп ойлаймын. Бірақ үйде сүйіп жейміз. Қазақстанда бұл асты мен әйеліме дайындап беремін. Ол да өте жақсы көреді. Eating at home, and so here in Kazakhstan I make it and for my wife and she really enjoys it as well, so it's. Біз бұны америкалық деп айтамыз. Біз бұны америкалық деп атаймыз, өйткені сол елден тараған. Иә, сол елден тараған. Бұл тағамның ерекшелігі қырыққабатқа айрықша дәм береді. Мәселен, мұнда қант пен халапеньо қосылады екен. Екі ингредиент бір-бірімен қалай үйлесетіні қызық. Шын мәнінде, үлкен дәм айырмашылығын байқамайсыздар. Халапеньо кішкене ғана қышқыл дәм береді. Бұл ретте қосатын халапеньо көлеміне мұқият болуымыз керек. Өйткені алма сірке суының өзі қырыққабатқа айрықша дәм бермек. Қант болса сәл тәтті дәм сыйлайды. Олай болса бастайық. Сіз бұл үрдісті басқарыңыз, ал біз Ламбриан екеуміз сізге жәрдемдесеміз. Алдымен ингредиенттерімізді дайындап алайық. Қырыққабаттан бастаймыз. Әдетте мен қырыққабаттың қабығын алып тастаймын. Сонда оны кесу қиын болмайды. Сізге біраз күш керек. Иә, қырыққабатты ортасынан осылай кесу оңай емес. Тамаша. Қырыққабаттың бір бөлігін мында қоямыз. Мына бөлігін аламыз. Содан соң төртке бөлеміз. Көрермендерімізге әдетте үйіңізде қалай ас әзірлейтініңіз жөнінде айта кетсеңіз. Үйде қарапайым тамақтарды пісіремін. Көбінде аста жұбайым әзірлейді. Кейде мен оған дайындап беремін. Оған ұнайтын қарапайым тағамдарды істей аламын. Жұбайыңызға ұнай ма? Иә, оған ұнайды. Қандай тағамдар дайындайсыз? Америка, қазақ тағамдарын ба? Аралас көбіне осы тағамды дайындаймын. Оған қатты ұнайды. Сондай-ақ мен қарақұмық пісірудің тамаша жолын білемін. Ол жерге де халапеньо қосылады. Күшті. Халапеньо мен пияз. Мен ол үшін көбінде спагетти дайындаймын. Етші?
So I cook Етті steak. жақсы көремін, стейк әзірлей аламын. Қазақтар етті жақсы көреді ғой. Kazakhstan, this is the meat lovers. Мына соңғысын үзіп алайын. Мына бөлігі дайын болды. So this part is ready. We can just put Мына it to the жерге side қояйын. here. Иә. Ыдыс қажет пе? Болса жақсы болар еді. Which one? Қайсысы қажет? I think we have this. Мынау, иә, мында таба да бар. We'll need. Иә, мен мына табан алайын. Actually, we'll use this pan, I think. Мынаны алып тастайық, Ламбриан, көмектесіп Put жіберсең. it in this bowl. Мынау ауыр екен. Ауыр екен. Мәрмәр тас. Өзіңді супер қаһарман сезін. Yeah. So for now, we'll do that. So we'll just Қырыққабатты мына табаға саламыз. get it out of the way. Бұл алғашқы ингредиенттер ғой. Басты ингредиент. Иә, өйткені бізде тәтті қырыққабат әзірленбек. Дәл қазір тағамның жаңа атын ойлап таптық. Okay, so then we Енді бізге пияз қажет. want some. Мынау кесіліп тұр екен. Use it. Негізінде мен мұның бәрін пайдаланамын. So actually, I will Пияздың бәрін I кесеміз. use a whole onion. So we'll use just this whole onion. So we'll cut like this. Сіз Техастансыз ғой? I'm from Texas, yes. Okay. What do we know about? Иә, Техас туралы не білеміз? Ковбойлар. Сіз қалай суреттер едіңіз? How to? Yeah. So in cowboys is the main thing that I think most people. Техасты көбі ковбойлармен байланыстырып жатады. Америкада мал өнімдерін шығаратын ірі штаттардың бірі. In the US, and so this with the Техастың дәстүрі мен тарихы мәдениеттің бір бөлігі болса керек. part of the culture. Right. Адамдар Техасты мемлекет ішіндегі кішігірім мемлекет деп жатады. It is. Yeah. So in Texas we. Техастықтар арасында Техастың өзінің ұлты болған деген түсінік бар. Техас республикасы болған. Онда Франция елшілігі болған. Yeah. If you were born and raised in Texas, it's a mindset that this is. Егер сен Техаста туып өссең, бұл өз алдына жеке дара мемлекет деген түсінік For бар. example, there was a meme from Friends, and so. Тіпті достар арасында әзілде бар. Джоймен арадағы диалог. And there's like Texas is one of. Техас ол 50 штаттың бірі. 50 штат. Техас 50 штаттың бірі ғана. Техас әлемдегі ең ұлы мемлекет. Техас әлемдегі ұлы мемлекет. Демек, біздің санамыз осылай жұмыс істейді. Біз шын мәнінде Техасты бөлек ел ретінде қарастырамыз. Сонымен бізде қазір туралған қырыққабат пен пияз бар. So now we will take. Басқа ингредиенттерді де дайындауға we will take, көшейік. Халапеньоны көп салып қоймайық. Осынша алып, мында қояйық. Әйтпесе күйдіріп жіберу мүмкін. Халапеньоны кішкентай бөліктерге тураймыз. because it needs to. Өйткені оның дәмі бүкіл тағамға таралуы керек. Саусақты да кесіп алмай, сақ болу қажет. Көп қоспаймыз, солай ма? Yeah, not burn. This is. Бар қосатынымыз осы шығар. Әйтпесе ауызды күйдіреді. Otherwise, it will be really hot. So we'll. Okay. So that is all of the preparation we need to do. Then the next thing. Сонымен бүкіл даярлықты аяқтадық. Енді кішкене зәйтүн майын қосамыз. Бұл алма сіркесі екен. Май осы ғой, иә? This is oil, yeah. Here. So we want to. Мен отты қосайын. Yeah. So we want to just put enough in to. Майды қуыруға жарайтындай етіп кішкене құямыз. Майды осылайша табаға бойлай құю керек. Oil on the to the bottom of the skillet. Okay. Okay. Beautiful. So then we go about. Осыдан соң барлық ингредиенттерді қосамыз. Қырыққабатты бөлшектеп алу керек. Бұл сәл уақыт A алады. little bit of time. Аздап қуырасыз ба? More or less, not Кішкене ғана, қатты емес. it's going to will. Өйткені қырыққабат су бөледі ғой. Yeah. And we also know Білуімше сіз мықты родео екенсіз ғой. rodeo driver or rider. Right. Yeah. Bull rider. Мен кәсіби бұқа шабандозы болғам. Rider, which is Болдыңыз ба? Әлде қазірде осы іспен айналысасыз ба? Болғам жастау кезімде. Okay. Бізге бұл туралы да айтып берсеңіз. Иә, өте қызық. this is also what Texas is known for is rodeo. Техаста родеомен танымал. Жас кезімде бейсбол ойнаған едім. Сол кездері біз тұрған қаладан кішкентай қалашыққа барып, жас бұқаны ауыздықтағанды ұнататын достарым болатын.
Олар соған мініп, қызықтап, осы іске мені де өздеріне тартатын. Мен болсам бас тартып, еш келіспейтінмін. And would ride steers, which are little small bull type things, but small and not very strong, not mean. So that they would go and ride those, and they kept trying to get me to go with them, and I'm like, no. I don't want to do that. I'm not. Меніңше бұл жақсы бастама болды ғой. Yeah. So they convinced me finally to go, and Я, достарым соңында мен көндіріп, осылайша родеоға қызығушылығым оянды. from that point on, I Менің ойымша осынша қырыққабат салғаным жетер. Мен мынаны кішігірім бөлшектеп кесемін деп ойлаймын. Сонда ол жерге жаттығу үшін барып жүрдіңіз бе? Я, ол жерде жаттығу мектебі бар. things that you can go to train. Өйткені бұл қауіпті болуы мүмкін ғой. Сіз осы іспен айналысуды кішкентай кезіңізден бастаған екенсіз ғой. Родеоны бастағанда 12 жаста болатынмын. Wow. Мынаған сәл пияз қосайын. Бұл шынымен өте қызық жайт екен. Қырыққабаттың қуырылып жатқан дауысын да естіп тұрмыз. I need a little small. Маған кішігірім ыдыс қажет. Мен әдетте мынаны осылай құямын. Бұл тұздық үшін ғой. So this is the Бұл алма сірке суы. Әдетте осындай 4 қақпақ мөлшерінде құямын. 4. Maybe just a little bit more. Just a little. Okay. Бізде қазір екеуі бар. And is there Қасық қайда екен? Қасық мұнда. okay. Жақсы, үлкенін алайын. The big spoon over there. Be fine. So I use this to kind of Осылай қантты ертіп аламыз. break up the. I like Қоңыр қантты осылайша ертіп алған ұнайды. Өйткені пайдалануға жеңіл. it's a little easier to measure what I need. So we make a little mixture Сәл араластырып, кішкене су қосамыз. here, and then we can put some water with it. Бізде фильтр суы бар. Filtered water would be the best. We'll put just a little bit. I need to be careful not to put too much. Көп құйып жібермей абай болайық. Just a little. There we go. That's Дұрыс probably болды. good. I feel a smell. Сірке суының иісін сезіп тұрмын. Vinegar. Good. So the main thing is once we get started, we make Тәтті мен қышқыл дәм үйлесіп, тағамға ерекше сипат береді. it's a good mixture, sweet and sour. Okay. So as we get going, we still need to, Қырыққабатты араластырып қоюды да ұмытпау керек. and as we can see, it's Көріп тұрғанымыздай бұл тез күйіп кетіп жатыр. Уақытты көп алатын нәрсе су қосып қайнап кеткенін бақылау. the main thing, the most time-consuming thing. Бастысы қырыққабаттың жұмсарғанына көз жеткізуіміз керек. Need to let it simmer down to the mix in, but we want to make sure that all of the cabbage is wilted so that it's soft and it's not hard. Going back to our conversation. Родео туралы әңгімемізге оралсақ, сіз Қазақстанда қанша жыл тұрамын деп You've been едіңіз? in Kazakhstan for how many years? I've been here for Мен 8 жылдан бері тұрып жатырмын. You probably experienced some Мұнда атқа мініп жүрген шығарсыз. horse here. yeah. Атқа міну? Yeah, I've ridden. Қалай екен? It's good. It's a little different. Ер тоқым Америкадағыдан өзгеше екен. Әйтпесе жылқыға міну барлық жерде бірдей ғой. Стилінде де біраз өзгешелік бар. Мен батыстың стилінде мінемін. Қазақстан болса, ағылшын мен батыстың стилінің ортасы екен. So we ride Western. I ride in Western style. They have an English style, and I would say Kazakhstan is kind of a cross between the English and Western style. The Yeah. saddle is kind of a hybrid. It seems like. Сіз көкпар туралы естіп көрдіңіз бе? Я, естігем. Сізге бұл ойын ұнай I ма? do like this game. Ұлттық ойынымыз? During Экспо кезінде жарыстар өткен, барып қарағам сол кезде. competitions, and so I used to go out and watch the competitions. So Yeah. okay, But I think this is a Бұл мәдениетіміздің ұқсас тұстары. Атқа міну көшпенді халықтың ажырамас бөлігі. is like a part of Yes. our nomadic. Тимнің осында келу себебі де сол ғой. yeah, that's true. No, I see now. one thing I learned about Дәл солай, Kazakhstan Қазақстан is туралы the білген first бір нәрсем, place жылқылардың қолға үйретілген алғашқы мекен екен ғой. ever ridden was in this Kazakhstan area. So we. Сол себепті америкалықтар қазақтарға алғыс айтуы керек. Бізге родео сыйлаған үшін рахмет айтамыз. Especially in rodeo. So we'll go ahead and. Тағамымызды дайындауды жалғастырайық. Мына тұздықты үстіне қосамыз. Wow. Аздап су құйып бересіз бе? Әрине. While our dish is cooked, Тағам дайындалып жатқанда сізбен ақш туралы қызықты ақпараттарды бөлісе кетейін. here we go.
20 million US. 20 миллион америкалық жылжымалы көліктерде тұрады. Өйткені пәтерлердің бағасы өте қымбат. Are very high. McDonald's Макдональдс өте танымал жер. Әр 9-шы америкалық сол жерде жұмыс істейді. Americans working there. The United States ақш-та әлем бойынша ең ұзын тас жол байланысы бар. Бұл 6,5 миллион километрге созылған. 50 маршруты бар тас жол Ютадан басталып, Калифорнияда аяқталатын шөлді қамтиды. Utah and ends in California. The USA is home Америка Гарвард, Йель, Принстон, Массачусетс технология университеті сынды танымал жоғары оқу орындарының отаны. many others. Өзіңіздің бизнесіңіз туралы әңгімелеп берсеңіз. So in Kazakhstan, I have Қазақстанда кофеханам бар. Мен кофе әзірлеймін. Баристам бар болса да, кей кісілердің өтініші бойынша дайындаймын. but I also make coffee. Some people say cook By coffee, yourself. but yeah. Oh, So cool, we great. this is I do. Маған кофені әзірлеген де, ішкен де I ұнайды. enjoy coffee in general, but Жан-жақты азамат екенсіз. so yeah. So I enjoy it. Кофехана арқылы адамдармен кездесемін. Біз speaking club ұйымдастырамыз. I'm able to help people. We do speaking clubs. Good. English. Адамдарға тіл үйренуге көмектесеміз. Көбі IELTS тестін тапсырғысы, университетке түскісі келеді. Take an IELTS test Иә, or go to a university, and so this. біз ағылшынша орта қалыптастырамыз. Аталмыш тесттен жоғары балл алдым деп келген студенттер де бар. IELTS test, and the highest score was in speaking. Talking about languages, Тіл демекші білуімше сіз қазақша да сөйлейсіз. speak Kazakh. Yeah. Тамаша. So when I came here, Қазақстанға келгенде бизнес ашу мақсатым болған, бірақ бұл үшін қазақша білмеймін. Кісілермен қалай тілдесемін, үнемі аударма бағдарламасын пайдалана алмаймын ғой деп ойладым. Елге келмес бұрын қазақ тілін үйренейін деп шештім. communicate, because otherwise I'm going to have a translator always by my side. Sure. So before I came, I decided I would learn to speak Kazakh language. So I came originally and studied at Kazakh University. Осында келіп қазақ университетінде оқыдым. Көбінде грамматиканы үйрендік. Жеке оқытушым болған. Ол сөздік қорды байытуға көмектесті. Қор көбейген соң адамдарды кездестіре бастадым. Олармен 1 сағат қазақша, 1 сағат ағылшынша сөйлесеміз деп келістік. I started meeting with people, and so one of the things that we did is one of the way I could convince them to meet with me is I would say we will speak 1 hour in English, 1 hour in Kazakh. And so once I started meeting, Сол кісілермен ағылшынша және қазақша сөйлесе бастаған соң тілдік деңгейім бірден өсті. quickly rose, and so Қазақша бірден айтып беріңізші. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Қалайсыз? Yeah. But with knowing Kazakh, you now can learn. Қазақша білсеңіз, түрік, өзбек, қырғыз тілдерін үйрену оңай болмақ. Yeah, Languages and I it will was be, I was you in know, pretty easy for I was you. in Uzbekistan about 3 weeks ago, and I was surprised. Шамамен 3 апта бұрын Өзбекстанға барып, азаматтармен қалайша тілдесе алатыным жөнінде қатты таң қалдым. Кейбір сөздер өзгеше болғанымен сәл ойланса сөздердің ортақ мағынасын түсінуге болады екен. Жеңіл тілдесе алдық. It's similar to the Kazakh word, and so we could communicate, but maybe 30-40%. Диалогтың мүмкін 30-40, мүмкін 50% түсініксіз болған шығар. So it was easy to communicate with them. And Kyrgyz Қырғыз тілі анағұрлым жақын, түсінікті. They're much more closely related to. Yes. Turkish. Түрік тілі мен үшін өте қиын. Менің әйелім түсінуі мүмкін, бірақ ол қазақ тілін жақсы She біледі. listens closely. She has to think about it, but she's native Kazakh speaker, so Yeah. it's a little easier for her. So Бұл пісіп қалған сияқты ғой. so now we will put some Кішкене дәмдеуіш seasonings қосамыз, орегано, about that much oregano. Salt, I assume. тұз, иісі күшті шығып жатыр. We put a little salt. It's always Кішкене good to тұз have саламыз, salt. тұзды болған жақсы. Yes. Pepper. Бұрыш. All right. That is pepper. We'll just put a little bit, not a lot. Okay. So that will be good. Тағамымыз жақсы пісіп жатыр. Осылай араластырып, дәмдеуіштерді сіңіреміз. Орегано иіс шығады. That will get this all stirred in, and then let it simmer a little bit longer, and then it'll take in all the spices. Yeah, I can smell the oregano now. Okay. We still have water, so we just. Ішінде әлі су бар екен. Оны жою үшін отты қосайық. Су кетсе дайын болды деген Once the сөз. water is Evaporated, yes. evaporated, it's ready. It is sort of vegetarian. Бұл вегетариандық ас па? I guess you could say it's. Бұл a type of гарнир vegetarian. ретінде берілетін ас. It's really more of a side dish. And if talking about American, Америка тағамдарын қалай сипаттар едіңіз? Өйткені әлем Америка тағамдарын фастфудпен байланыстырады. world,
associate American food with fast food with like Hamburgers. Гамбургерлер This мен is true. So, most people when they think Дұрыс айтасыз, көбі Америка тағамдарын гамбургерлермен байланыстырады. Бұл әділ айтылған, өйткені бізде ұлттық тағам жоқ деуге болады. have a national food. But, for example, in Texas, the staple thing to eat is steak and potatoes. steaks and potatoes. So it's Yes. similar to Kazakhstan. Алайда Техаста стейк пен картоп жейді. Қазақстанға осы жері ұқсайды. Traditionally, the main meal for us. So in Texas, though, we have what we call Өйткені стейк біз үшін негізгі ас саналады. Техаста Tex-Mex деген тағам бар. Tex-Mex food, which is Ол Мексика тағамдарының техастық нұсқасы десе де болады. Екі ел дәстүрінің араласуы деңіз. so it's a mixture. Tex-Mex is Е, араласқан ас мексикалық нұсқаға қарағанда әлдеқайда ащы келеді. Мексикалық түрі ондай ащы емес. food. It's not quite so spicy, but Tex-Mex is more spice. Tex-Mex сіз арқылы анықтамасын үйреніп отырмыз. So this is a genre of food, Tex-Mex. So Иә, мексикалық тағамның өзге бір жанры. Сондай-ақ бізде барбекю де бар. Барбекюда әдеттегідей гриль түрінде пісірмейміз. Оны тәулік бойы ыстау қажет. it's in a big enclosed smoker, and so Адамдар оны жақсы көреді ғой. barbecue. There's some other states. Жалпы ақшта өзін барбекю отаны деп санайтын өзге де штаттар бар. There's argument about all these, but in Texas, Not true. in Texas, we love our Алайда Техаста біз өз барбекюімізді жақсы көреміз. Техаста шыққан тағы бір тағам ол чили. In Texas called chili. Ол қандай? Chili is not really. Чили деген сорпа емес, бірақ соған ұқсайды, тартылған еттен дайындалады. Оған ұнтақталған чили бұрышы қосылады. Which is from chili peppers that they've ground up and it's powdered like this. Red Hot Chili Peppers деген музыкалық топта бар еді ғой. So it's kind of like Бұл тартылған еттен жасалған қою бұқтырылған сорпа. Техаста бұл сорпаға ас бұршақ қосу керек пе, жоқ па деген сауалдар жиі кездеседі. Мен мысалы қоспаған дұрыс деп есептеймін. Өзгелері басқаша ойлайды. I'm on the camp that chili doesn't need beans, and other people chili needs beans, like fasol type. Әрине, So we're getting close now. Oh. So, but this chili is тамақта пісіп қалды. Чили Техаста танымал ас. Осы штатқа тиесілі, өйткені сонда жасалған. because it's like was invented there. So it was invented also. It's kind of considered maybe Tex-Mex. It was invented on the border also. Мексика мен шекарада ойлап тапқан тағам шығар. Америкада Мексика тағамдары басым. On the US, maybe Texas food. So this Мүмкін сол себепті де маған халапеньо ұнайтын шығар. Өйткені көршілес мемлекеттің әсері бар. Мен де сол туралы ойлағам. and so if you know Байқап тұрсаңыз, пияздарымыз да пісіп кеткен, көрінбейді. Әбден пісіп езіліп кеткен ғой. a little bit there, but if they're thick Бастысы тағамға дәм бергені, қазір кішкентай ғана бөліктері көрінеді. at all, but they kind of melt, and so it just gives some good flavor to the dish. Иісі де күшті шығып жатыр. Smell is good, yeah. Керемет. It's probably Суы да сарқылып қалғандай. pour out and serve it up. Great. Yeah, it's just has a small amount. So our sweet and sour. Біздің ащы да қышқыл-қабатымыз ресми түрде дайын болды. Yeah. So I'll turn the And the great thing Бұл is тағамда калория азы қуантады. there's low calories here. Солай, калориясы төмен. Very Пайдалы ас. Yeah. It's interesting. The first time Алғаш рет әйеліме қырыққабат дайындап беремін дегенімде күлген есімде. now Бірақ қазір жақсы көреді. Маған осы тағамды дайындап берші деп өзі сұрап жүреді. cabbage for us, yes. she likes it. Okay. Сонымен Mr. Тим мырза қазір тағамды тәрелкеге салып жатыр. Now. Yes. Beautiful. His special dish. Иә, Тим мырзаның анасынан қалған рецептімен дайындалған ас, солай ма? Yes, And we can call it very, very American. it's very American. Мұны америкалық техастық ас деп атай аламыз. Somewhere in Texas. So we're privileged. to Қазір taste дәмін it. көреміз. Yeah. When I was young, I used to go. Мен жас кезімде досымның үйіне баратынмын. Оның анасы асты керемет дайындайтын. Үйінде өте дәмді тағамдары болатын. Бір күні сол үйге барып, анама қоңырау шалып, дәмді бірінің рецептін алатынымды айтқам. Осы рецепті содан анама алғам. One kind of food. This happened to be one of those, I think, that I had her get the recipe for. Керемет. So there was another thing like this. Тағы бір нәрсе айтайын. Техас хаш деп аталады. Техас хаш. Тартылған ет, күріш, қалай түсіндіретінімді білмеймін. Ол да ащы, бірақ дәмді. Rice and Yeah.
I don't know how to explain it, but it's also spicy, but it's good. Super. Біз табан алып тастасақ бола ма? Right? Мұнда қояйын ба? Yes, put it there. Okay. Иә, сонда қоя беріңіз. Yes, I think we are ready to go. Олай болса, біз сізді кешкі ас ішетін үстеліміздің басына шақырайық. Сол жерде тағамды шаймен бірге татайық. Taste it properly, okay? With some tea ceremony. Yeah, this is the second part. Бұл әңгімеміздің екінші бөлігі. Тағамды ас үйде дайындап едік, енді дәмін көрейік. And let's taste it first, right? Yes. Дәмін көруге I can't асықпын. wait to do this. I will. Дәмді. Иә, дәмді. Just turned out well. Жақсы шығыпты. Осы тағамды дайындаудан қате жіберсем, бұл ащы болып шығады. Өйткені ішінде сірке суы мен халапеньо бар ғой. Vinegar in it. In the jalapeno, but together, make it more. Бірақ This is қазір жақсы шыққан. normal, the way it's supposed to be. Yeah. Маған ұнады. So you can get a Сондықтан good осы тағамның нағыз дәмі осындай болады деп аңғарсаңыз like, болады. so. Oh, yeah, I really like it. Тим, осындай жаңа тағамды таныстырғаныңыз үшін алғыс айтамыз. Gifting us with this kind of Жеңіл, пайдалы әрі дәмді ас әзірлеп бердіңіз. And I think, Dish. yeah, we got a lot of interesting Сіз туралы да көптеген қызықты мәліметтерді білдік. person. And maybe while we eating, Тамақ жеп жатып сізге таныстырсақ. some That's a special food for you. That is Арнайы сіз үшін бұның аты ми палау. mi palau. Okay. That's for you. Дәмін You can көрсеңіз try болады. this. you Okay. can take one. You can take one, yes. Ламриан, сіз де алыңыз. Әрине. Take another one. Мен де алайын, көрейін. So we all taste it together. Okay. So here we go. Тим бізді күтіп отыр. Мен сіздерді күтіп отырмын. Yes, it's Soft. very Кремі бар creamy, екен. soft, right, and Иә, дәмі жаман емес. yeah, very decent. Бүгінгі дайындаған аспен бірге жеуге дәмді тіске басар екен. Putting some Азды көпті калория да қосып жатырмыз. in our meal. Маған ұнады. Yeah, good. And it's designed like an eclair, so Yeah. Пішіні де ерекше екен. it looks very pretty. Yes, it does. So, what is your plan? Сіздің алға қандай жоспарыңыз бар? Қазақстанда қалып бизнесіңізді кеңейту ойда бар ма? Әрине, бұл туралы сізден сұрауға рұқсат болса. Or businesses, or what is the vision for? So the If I may so, ask so you. according to my Әйеліме қарағанда бізде Қазақстанда қалу жоспары бар. Маған Қазақстан өте ұнайды. Kazakhstan, I really do. It's a good country and Адамдар да мейірімді, ашық, қонақжай. So, we had a very good and interesting time. Тим, сізбен өте қызықты уақыт өткіздік, тағам да дәмді шықты. Сізге рахмет айтамыз, сізбен қоштаспас бұрын бағдарламасынан шағын ғана сыйлығымыз бар еді. Before you go further, we wanted to present you some gift from our program. thank you very much. If you let us do that. Соны тарту етуге рұқсат етіңіз, аты жазылған сөмкеміз бар. So we have our branded pocket yes. here, and inside is a very Ішіне қазақтың ұлттық тәттісін салдық. Жент деген атауы бар. Өте дәмді. See? yes. It looks like cereal, Yeah. really, and it's been added in different Yeah. dishes. It's very sweet in taste. Әйеліммен бірге дәмін көремін деп ойлаймын. Ол жентті жақсы көреді. Иә, бәріміз жақсы көреміз. All love gents, yeah. And here it's covered with Жент ақ, қоңыр түсті сияқты түрлі шоколадпен қапталған. Отбасыңызбен бірге дәмін татыңыз. and you very can good. share with your family members as well. We will enjoy it. Yes, I and will have have to very put- yes, thank you nice. very much. Әйеліме бұл тәттінің жартысы ғана саған тиесілі деп айтамын. Ол жартысын, мен жартысын Yes, жеймін. only partly, You yes. can eat half. I will eat the other half. So. Көп рахмет сізге. Бүгін бағдарламаға қатысқаныма ризамын. Келгеніңізге рахмет. Have Күніңіз жақсы өтсін. Рахмет.